Өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында баспаналы болам деп жүрген атыраулық жастар әбігерге түсті. ЕГОВ порталына тіркелу керек болғанмен, халыққа қызмет көрсету орталығындағы портал жұмысынан ақау шығып жастардың ашуын тудырып отыр. Жас отбасыларға арналған 45 пәтерге қол жеткізу қиындығы құжат тіркеуден ақ басталды дейді тұрғындар. Себебі жас отбасылар арасында баспаналы болғысы келетіндер көп. Алайда үкіметтің өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында баспаналы болам деп жүргендер қажетті құжаттарды жинағандармен порталға тіркелу оңайға соқпай отырғанын айтады. Өйткені ЕГОВ ашылмай тіркеуден қиындықтар туындаған. Сондықтан болса керек порталға тіркелушілер халыққа қызмет көрсету орталығын жұмысты дұрыс жасамайды деп кінәлап отыр. Мынау не масқара вообще. Мынау халыққа қызмет көрсететін орталық па или проблема создавать ететін орталық па? Дым түсінген жоқпыз. Екі күн дейді, екі күннің ішінде міне таңертең ерте келген адамбыз, инвалидтісі бар баламен жүрміз міне. И компьютер ашылмайды дейді. Балам 2-3 жыл болды үйленгеніне. Квартира жалдап жүр өздері. Енді соған енді баспана үшін жүрміз. Мынау балам жұмыста, келін үйде отыр баламенен. Сол үшін мына жерде 37 таңертең 8-де келдік, содан жүрміз ал. Халыққа қызмет көрсету орталығындағы санаулы компьютерге кезекке тұрғандардың шыдамы таусылса керек дау шығарған. Алайда мұндағы басшылықтың айтуынша, халықтың көптігінен өзгелерге қызмет көрсету мүмкін болмай жатқан көрінеді. Ал бүгін көріп отырсыздар, халық өте көп. 15-16 басталды. Қазіргі уақытта ЕГОВ порталы арқылы ЖКХ-ның сайтына кіру мүмкіндік болмай отыр. Себебін қазіргі уақытта жергілікті әкімдік анықтауда. Халыққа қызмет көрсету орталығы Атырау қалалық тұрғын үй және коммуналдық шаруашылық бөлімінің сайтына кіру мүмкін емес десе, мұндағылар Астанаға байланысты техникалық ақаулардың болып жатқанынан дейді. Ал пәтер алу үшін құжаттар 2 күн ішінде тіркеледі екен. Бүгінгі таңда осы уақытқа үлгеріп қалғысы келгендердің саны 8000-ға жуықтапты. Лимара Салих, Асан Темірқаршыға, Ғанис Ағындықов, Информбюро, Атырау.